Ақтөбенің шетіндегі шағын ауылдың тұрғындары өмірлерін қатерге тігіп, үреймен күн кешіп жүр. Әлеуметтік және өзге де маңызды нысандары бар жанындағы Құрайлы ауылына бару үшін темір жолды кесіп өтуге мәжбүр. Жергілікті жұрттың өткелді салып беруді сұрағанына бірнеше жылдан асқан, бірақ жауапты мекемелер тарапынан әзірге нақты іс болмай тұр. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы жалғастырады. Анастасия Артықбаева бұл темір жолды бала күнінен бері кесіп өтіп жүр. Себебі өз тұратын шағын ауылда қажетті нысандар болмаған соң, арғы беттегі елді мекеннің балабақшасы, мектебі, тіпті дүкеніне де қатынап өсті. Жас кезінде өз өмірі үшін қорқыныш аса сезілмегенімен, қазір балалары үшін алаңдайды. Өйткені оларды көрші Құрайлыға қатынап оқиды. Ал жолдан өту өте қауіпті. Бір бөлке нан үшін осы пойыздардың астымен өтіп көрші ауылға барамыз. Бұған ешкім сенбейді, бірақ бұл проблеманың шешілмей жатқанына біраз жыл болды. Адамдар үйлер салып қатарымыз көбейіп жатыр, сондықтан осы мәселені де жоятын уақыт жетті емес пе? Соңғы кездері мұнда жүк пойыздары апталап тұратын болған. Салдарынан тұрғындар вагондар арасынан өтеді. Ал шойын жолды айналып өту үшін 3 шақырымда жер жүру керек. Бұл негізінен қарттар мен мектеп жасындағы балаларға оңай емес. Пойыз әлмәлі 2 жетілеп, 3 жетілеп тұрады. Соның астынан бүгіліп, үлкен адам бізге қазір біздер. Өту де бізге оңай емес. Балдарды мектепке барады қазір немерелерім. Оларды апару қиын. Мектептен қалып қояды сағаттары. Тұрғындардың мәселесі құзырлы органдарға талай жеткен. Олардың жалғыз арманы темір жолдан қауіптенбей өту үшін өткелдің болуы. Алайда өтініш айтып келе жатқандарына бірнеше жыл болса да, әзір сен қозғалмапты. Ауылдықтардың мәселесін желілік полиция бөліміндегілер де көтеріп келеді. Айтса айтқандай, халықтың орады енді былай темір жол бетіне школға, яғни жалпы шаруашылығымен өтуге де мүмкіндік жоқ. Ол жерде арнайы өткелдер орнатылмаған. Сол жөнінде олар өздерінің наразылықтарын білдірді. Облыс әкімдігіне ұсыным хаттар жолдадық. Яғни осы желілік полиция бөлімі атынан. Мәселенің қай уақытта шешілері әзірге белгісіз. Жергілікті билік бұл үшін ауқымды қаражат қажет дейді. Ағымдағы жылы біз тек жобалық сметалық құжаттама дайындауын жоспарлаудамыз. Жобамен 4-7 ай дайындалатын болса, және де мемлекеттік сараптамаға где-то 2 ай уақыт кететін болса, ол келесі жылдың бірінші я екінші кварталында оң қорытынды шыққаннан кейін құрылыс монтаждау жұмыстарын уже жүргізу жоспарланатын болады. Темір жол арқылы өткел салыну үшін алдымен бюджеттен қаражат сұралмақ, содан кейін ғана құрылыс басталады. Тұрғындардың өтінішіне енді ғана құлақ түрген жауапты орган өкілдері бұл мәселені түбегейлі шешу үшін әлі уақыт қажет дейді. Ал жыл басынан бері темір жол маңайында 4-1 қайғылы оқиға орын алған. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, қорытынды жаңалықтар.